Қазақстанда биыл 12 мыңнан астам атана баласына екпе салдырудан бас тартты. Екпе егу аурудың алдын алудың бірден бір еме екенін дәрігерлер қанша айтып дабыл қақса да кейбір атаналар райынан қайтар емес. Вакцина атауынан шошитындардың саны жылдан жылға артып барады. Дәрігерлер вакцинаның арқасында ағза аса қауіпті ауруларды тудыратын бактериялар мен жұқпаларға төтеп бере алады дейді. Сол арқылы туберкулез, көкжөтел, дифтерия, гемофилді жұқпа және сіреспе сияқты ауруларды тоқтатуға болады. Бүгінде бізде бүлдіршіндерге 21 инфекциялық аурудан қорғайтын вакцина салынады. Екпе салу барлық дамыған елдерде бар. Екпені салдыртпаған бүлдіршін балабақшада немесе мектепте жүргенде ауырмауы да мүмкін, алайда инфекциялар үшін шекара жоқ. Қазір халық шетел Сондықтан өзге елден инфекция келінсе, екпе салдыртпағандар арасында ауру кең тарап кету ықтимал. Ал ол аурулар асқынса арты баланың мүгедектігіне тіпті өліміне де әкелуі мүмкін. Бірақ елімізде вакцинадан бас тартқандар саны өсіп келеді. Олардың 40% діни наным сенімін сылтау етсе, қалғандары өз шешімін екпеге деген сенімсіздігімен байланыстырады. Себебі екпе, ДЦП, аутизм сияқты аурулардың туындауына себеп болуы ықтимал деген пікір қалыптасқан. Алайда мамандар бұл ғылыми дәлелденбеген қауесет дейді. Ал белгілі қоғам белсендісі Аружан Сайын жүргізілген зерттеулер мүгедек 1000 баланың 6-7% екпеден кейін осындай халге жеткен дейді. Әр педиатры екпен салатын әр медбике және әр атана вакцинаға үлкен жауапкершілікпен қарау тиіс. Бала екпе алмас бұрын соңғы 1-2 ай аралығында мүлдем ауырмаған дұрыс. Салдырмас бұрын невропатологтан кеңес алып, тіпті жалпы қанның талдамасын жасатқанда артықтық етпейді. Ал ауырып емізденгенше ауырмайтын жол іздей дейтін дәрігерлер вакцинадан бас тартқандарды райынан қайтаруды көздеп отыр. Ләззат Ахметжан Оман, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.